19 ақпан күні Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде мектеп бітіруші түлектеріне арналған ашық есік күні шарасы оздырылды. Жылдық тарихы бар терең білім мен еңбектенуге құштарлықты, шығармашылық қабілет пен жеке тұлғаны қалыптастырудағы қасиеттерді бойға сіңіріп, үйренуге үлкен жол ашатын білімнің киелі ордасы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде 51 мамандық бойынша 6000-ға жуық студенттер білім алуда. Бүгінгі күні университетіміздің мақтаныштары спортшылар, олимпиада ойындарының чемпиондары, дарынды суретшілер, дизайнерлер, орындаушылар, халықаралық республикалық лауреаттары мен дипломанттары білім алуда. Аталмыш шараны оқу жөніндегі проректор Жүсіпқалиева Ғалия Қайдарқызы ашты. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті сізге есіктерін ашып отыр. Біздің университетіміз қазіргі уақытта бүгінгі таңда республикамыздағы ең жоғары қатардағы 10 жоғары оқу орындарына жатады. 50-ден астам мамандықтар бойынша дайындап жатыр. 6000-ға жуық студенттер, магистранттар оқып жатыр. Университетіміз көп жылдардан бері белгілі саясаткерлер, ғылыми жұмыс жасайтын педагогтар бітіріп жатыр. Солардың ішінде айтатын болсақ, белгілі академик Асан Тайманов, Иманғали Тасмағамбетов, Бірғаным Айтемова, ал қалған түлектеріміз еліміздің барлық түкпірлерінде жұмыстарын атқарып жатыр. Өйткені біз өздеріміздің түлектерімізге жұмысқа орналасады деген кепіл береміз. Бойына көшбасшылық қасиет, қоғаммен жұмыс, ұйымдастырушылық қабілеті дарытып, білімді тек меңгеріп қана қоймай, оны іс жүзінде қолдана алатын жас маман тәрбиелеу университетіміз ұстанған қағидалардың бірі. Осы мақсатта 2005 жылдан бері студенттік өзін-өзі басқару жүйесі енгізілді. Әр бөлім студенттерінің жетекшісі ретінде айтарлықтай жұмыс атқарып жүрген студенттік декандар сахна төріне шақырылып, түлектерге таныстырылды. Шара барысында тарих ғылымдарының кандидаты, қабылдау комиссиясының төрағасы Аманбаев Асқар Сайынұлы өзінің жүрек жарды тілектерін арнап, білім ордамызға бітіруші түлектерді шақырды. Шара әрі қарай мәдениет және өнер факультеті ұйымдастырған концерттік бағдарламамен ұласты.